Қайырлы күн қымбатты көрермен, сіздермен Дидарбек KZ ақпараттық порталының сұхбат айдары. Біздің келесі қонағымыз Қаратау ауданының әкімі Рахымберді Жанысбекұлы Мүлкеманов. Сіздермен Азат Дидарбек. Рахымберді аға, сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Сізге қояр алғашқы сауалымыз. Білуімізше ауданда 220 мыңнан астам тұрғын бар. Осыншама халықпен жұмыс істеу үшін әкімшілікте қаншама қызметкер бар? Және де қандай сала бойынша нақты жауаптысыздар? Жақсы түсінікті. Азат, өзің білесің, бізде жалпы 200 қазір халық саны 30 мыңға жетіп қалды. Бүгін таңда ауданымызда 18 елді мекен бар. Жалпы бізде 29 маса көп тұрғын жерлер бар. Одан бөлек 700-ге жуық көп қабатты үйлер бар. Жалпы бізде енді ауданымызда 44 мемлекеттік қызметкер жұмыс істейді. Одан бөлек 34 келісімшарт бойынша мамандар атқарады. Енді ауданның бірінші кезекте тазалығы, одан кейін тұрғындармен ұсыныстары бойынша коммуналдық мәселе, тұрғын үй мәселесі, үйлер салу мәселесі, жаңағы тиісті білім саласын, мектеп салу, балабақша салу бойынша осы тиісті өзімізде бөлінген басқарма бар қалада. Солармен бірлесіп тығыз жұмыс жасаймыз. Негізгі біз енді өзіміздің ауданымыздың жаңа атап өткен тұрғындармен тығыз жұмыс жасап, солардың ұсыныстарымен, солардың қажетті нелерін зерттеп, жоғарғы деңгейдегі басқармаларға, қала әкімшілігіне ұсыныс береміз. Жалпы біз енді 7 бөлім тұрады. Кәсіпкер саласы бар, коммунал саласы бар, абаттандыру саласы бар, өзінің отделіміз бар, орготдел бар. Соған байланысты 7 бөлімнен тұрады. Жалпы 44 мемлекеттік қызметкер. Негізгі енді осы ауданымыздың бірінші кезектегі тұрғындармен тығыз жұмыс жасау мақсаты сол. Жаңа 2025 жылдың басталғанына көп уақыт болмады, 2 айдан астам уақыт болды. Осы 2 айдан астам уақытта аудан көлемінде қандай жұмыстар атқарылып үлгерді? Осы бойынша тоқталып өтсеңіз. Үлкен рахмет. Жалпы енді келесі жыл, алдағы жылдар біз енді бір жыл бұрын дайындайды ғой. Жаңағы жоспар құрып, соны бюджетқа енгізіп, сол мәселемен біз былтыр 25-ші атқаратын жұмыстардың бәрін толық бюджетке енгіздік. Енді биылғы қазіргі осы алғашқы айларда мемлекет сатып конкурсына жария етіп, біздің мемлекет сатып басқармасы бар. Сонымен бүгін таңда жаңа аталған салынатын балалар ойыншықтары, спорт алаңшалары, одан бөлек жаңа абаттандыратын жерлер, сонымен жаңа тиісті инфрақұрылымды жүргізетін нысандарға бөлінген қаржылардың бәрі осы конкурспен тағайындалып, жеңімпаздар анықталып жатыр. Одан бөлек былтырғы атқарған жұмыс нәтижесінде қаламыздың көшелер жарықтандыру мәселесі қолға алынған. Сол мәселеде қалып қалмау үшін биылғы жылы қала әкімінің тапсырмасына байланысты осы көшелердің бәрін толық 100% қамтамасыз етуге жұмыс жасау керек деп тапсырма түскен. Ол бойынша біздің мамандар өзіміздегі тиісті елді мекеннің бәрін толық аралап шығып, қазір 300-ден аса көшеге ұсыныс беріп, бүгін таңда где-то 150 көше уже жарықтандырып қойды. Енді қазір соларды қосу жолдары жүріп жатыр. Жалпы осы жылдың соңына дейін негізгі ауданымыздағы көшелердің бәрін 100% жарықтандыруға дайынбыз. Одан бөлек осы жұмысты қарқынды болуына байланысты негізгі халыққа қажет көшелерін, осы көшелерді асфальттау жұмыстарын бізге де тиісті басқармамен жұмыс атқарамыз. Былтырғы жыл бізде 200-ден аса көше асфальт салынған болатын. Биылғы жылы жоспарға 138 көшені енгізгенбіз. Одан бөлек тоже осы қала әкімінің тапсырмасына байланысты жалпы біз қазір түгендеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз, сараптама жүргізіп жатырмыз. Бізде тағы қанша көше қалды асфальттауға, соны жылдың соңына дейін салып бітіре аламыз деген мәселе. Ол бойынша да бізде қазір осы мамандар толық аралап шықты. Қазір 180-ден аса көше талдау жасады. Оның бәрі қазір перечендері, атаулары, сызбалары бәрі бар. Қазір соны транспорт басқармасына, жолаушылар басқармасына тапсырып жатырмыз. Осы жылдың соңына дейін сол көшелердің бәрін аяқтап бітіруге. Енді одан бөлек енді бізге жаңағы атап өткен былтырғы жылы жоспарлаған, биылға жоспарлаған елді мекендердегі салынатын жерлердің бәрін тұрғындармен аралап, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жаңа жер нақты белгілеп, қандай нәрсе салынатын болады, соның бәрін түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Енді осы 2 айда атқарған жұмыстарымыз осы қазіргі таңда. Іске сәттілік әке. Енді халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына сәйкес осы аудан әкімдігі жақсы жұмыс істеп жатыр. Өзіміз де оған куәміз. Әлеуметтік желілерден, бақ беттерінен жиі оқып жатамыз. Өзіңіз кестеге сай, кестеден тыс аудан тұрғындарын қабылдап жатасыз. Осы ретте аудан тұрғындарының
ең жиі көтеретін мәселелер қандай? Оны қалай шешіп жатсыздар? Енді рахмет тазатына, енді жаңа атқарған жұмыстар бойынша көзқарасыңызға дұрыс болғаны, халықтың айтып отқан мәселесін. Енді жалпы біз аптасына бір рет өзім тарапынан жеке қабылдау өткіземіз. Одан бөлек осы аптасына бір рет орынбасарларым бар, оларда жеке қабылдау. Одан бөлек бізде жаңа Аманат партиясының ғимаратында да айына бір рет қабылдау өткіземіз. Сонымен қатар бізде енді қала әкімі әр айдың бірінші сәрсенбі күндері тұрғындарды қабылдайды. Ол жерде де бізде қабылдау өткіземіз бірге. Жалпы енді бүгінгі таңда жаңа атап өткен елді мекендердің біздің жаңа су мәселесі бізге 100% шешіліп жатыр отанымызда. Свет мәселесі 100% жақындап қалдық. Газ мәселесі 96-98% ортасында қазір шешіліп жатыр. Ол бір 4-5 елді мекеніміз бар, жаңа құрылыс салған солар. Енді келетін тұрғындардың бірінші кезектегі мәселесі жаңағы автобус мәселесі көтереді. Бізге енді қазір қаламыз өскен соң, ұлғайған соң, сонымен қатар жаңағы асфальт жолдар көп салынғанына байланысты алдыңғы кезекте асфальт жол болмаған соң автобус жүре алмаған. Енді қазір автобустың бағытын бірінші сұранады. Екінші мәселе, біз енді асфальт жол жасап берген соң тұрғындардың мәселесі лежащий полицейский қазір. Енді жол салдық, машина қатты жүріп жатыр, соны реттеп береді. Енді оның өзінің заңы бар, аясы бар. Қай жерге қойылады, қойылмайтынын соны да түсіндіріп айтамыз. Одан кейінгі мәселе, енді көбісі үй кезегінде тұрған, жер кезегінде тұрған, соларды түсіндіріп айтамыз. Енді өздерінің қазіргі кезек бар, оның бәрі электронды түрде. Жер мәселесі де сол тиісті басқармамен бірлесіп, жаңа келген тұрғындарға нақты жауаптарын беріп, өздерінің жаңағындай бағдарламаларда қандай қазір үй салынып жатыр, қандай үй беріліп жатыр, қай кезектер жылжып жатыр, соның бәрін көрсетіп түсіндіреміз. Ол түсінген соң уже жаңағы уақытын күтіп, енді бағдарламалар өзі бар ғой қазір. Әлеуметтік осал топтар болсын, жаңағы көп балалы болсын, болмаса жаңағы мемлекеттік қызметкер болсын, или сол салада жатқан қызметкер болса, әртүрлі саласына өзінің берген бағдарламасы бар. Негізгі жұмыс істеп табысы болып жаңағындай бар болса, біз оларға ұсынып жатырмыз. 2%-бен, 5%-бен, жастар бағдарламасымен кредит алып, отбасы банк арқылы үй алуға. Енді жер мәселесі ол толық айтылған, жер берілмейді, жер қазір бос қалада жоқ. Оны беру үшін бірінші инфраструктура жүргізу керек, осындай мәселе бар. Ол жердің проблемасы шешіліп айтып береміз. Бере алмайды, ала алмайсыздар деді. Одан бөлек енді жаңа көп тұрғындар тарапынан бізге енді былтырғы жыл тұрғанда мектеп мәселесі көтерген. Енді биыл комфортный 2 мектеп тапсырылды. Сол бойынша қазір енді вроде тынышталды. Қазір енді ауданымызда мектеппен қамтамасыз ету жақсы деңгейде. Жалпы осы мәселелер көтерілетін негізі. Жақсы, керемет. Мынау мемлекет басшысының бастамасымен басталған Таза Қазақстан акциясы жұмыс жасап келе жатыр. Осы акцияға аудан тұрғындарының қатысу деңгейі қандай? Әкімдік әлде тек қана әкімдік қызметкерлері сонда жұмыс істеп жүре ме? Енді осыған қалай айтасыз осы бойынша? Жалпы енді Таза Қазақстан несі бойынша, бағыты бойынша бізде арнайы ауданымызды секторға бөлгенбіз. Бізде қазір өзіміздің 6 секторға бөліп бергенбіз. Жалпы тұрғындармен, чтобы жаңағы көп қабатты үйлер бар, жерлер бар, чтобы қолайлы өткізуге. Бүгінгі таңда қызметкерлерден біздің акиматтың тарапынан тұрғындарды жаңағындай шақырамыз, келуге, шығуға. Енді өкінішке орай кейде шығады, кейде шықпайды. Ал өзіміздің тарапынан сол аймақтарға, жаңағы елді мекендерде сол тұрғындар шыққандарға біз техникамен қамтамасыз етеміз, арнайы. Себебі болмаса бәрін жинап болған соң алып кету керек. Сол жақтан біз көмектесеміз. Көп мәселе енді тұрғындар жұмыстары болады, шамай қалады. Содан кейін айтқан соң ол кісілер енді ертесінде шығып тазалап қоюы мүмкін. Бірақ бізге хабарласады, біз алып тазалап кетеміз. Одан бөлек енді бізде аптасына бір рет жаңағы акциямен жүріп жатыр тазалық. Ол жерде де бөліп бергенбіз. Әр аптаға өзінің жаңа тиісті көлемі бар. Ол жерде барып тазалап, абаттандырып, қаражат. Енді біз енді өтінішіміз бұл жерден тұрғындарға айтатынымыз, бірінші мәселе тазалықты өзімізден, бала шағамыздан үйрету керек. Себебі қаламызда көшеге шығамыз, болмаса қаланың сырт жағына шығып бара жатқанымызда қалдырып кетеміз. Лақтырып кетеміз, ешкім көрмесе болды деген мәселеде. Жаңағындай штраф салмаса болды бізге дегендей. Әлбетте. Сол себептен енді сол өтініш енді тұрғындарға айтатынымыз, жалпы санитар тазалыққа, жаңағы қалдықтарды тастауға, өзімізді
бала шағамыз немерелерімізді үйретіп, тиісті арнайы орындар бар соған берілген, арнайы полигондар бар тапсыратын, соларға апарып тастаса дұрыс болады деп. И көп мәселе бізде құрылыс қалдықтар. Бәрі үйлеріне қазір ремонт істегісі келеді, ремонт жасайды, бірақ қалдықтардың бәрін алады да сол жаңағындай көшеге болмаса бір сайға апарып төгіп тастайды. Бір машине, газель болсын, үлкен машине болсын. Енді алайда оның бәрі біздің аудан болған соң тазалыққа жалпы акимат жауап беретін болсаң, өзіміз тарапынан сондай жерлерді анықтап, біз өзіміздің күштерімізбен алып тазалап жатырмыз. Сол өтініш енді сіздердің де бағдарлама арқылы жеткізіп тұрғындарға, өзімізден бастасақ, өзіміз таза ұстасақ, ауламызды уже бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Қымбатты көрермен, тазалық өзімізден басталады. Мына қаланың тазалығын жақсы ұстау ол бәрімізге артылған міндет, бәрімізге парыз деп есептеймін. Қала ортақ, тазалық ортақ. Келесі сауалымыз Рәке. Біздің қалада мегаполисте жақсы бір жоба жұмыс істеп жатыр. Халық қатысатын бюджет. Осы жобаға аудан тұрғындарының қатысу белсенділігі қандай? Осы жоба бойынша кеңінен айтып кетсеңіз өзіңіз. Енді халық қатысатын бюджет осы бір 3-4 жыл болды. Басында пилоттық бастаған. Енді дұрыс тұрғындар сол жердегі жергілікті оны дұрыс қабылдап, ұсыныстарымен келіп бізге береді. Жалпы әр елді мекенде болмаса көп қабатты үйлердің ауласында арнайы бос жерлер болса, сол жердегі тұрғылықты жергілікті тұрғындары өтініш береді. Осындай біздің аулаға осындай бір балалар ойнақшасы или жаңағы несімен сыйып жатса, көлемімен спорт алаңшасы салып беруге ұсыныс береді. Одан бөлек жаңағы тротуар жол салу, болмаса жаңағындай жарықтандырып беру мәселесі. Оның бәрі бізге келіп түседі. Бізде осы арнайы бөлім бар, осымен айналысатын. Сол бөлім арқылы тиісті жаңағы арыз бойынша барып, сол жерде анықтау жұмыстарын жүргізіп, солармен сұхбат жүргізіп, жаңа жер көлемін анықтайды. Да, вот осы жерде бос, мына жер бар екен деп көрейік. Енді бізде көбінесе көп қабатты үйлердің ортасында жерлер арнайы бөлінген соң ол жер бос болады, ал елді мекендерде бізде қиын болады. Себебі елді мекенде жаңағындай жерлер жоқ, бәрі бөлініп кеткен, таратылып кеткен. Сол бойынша біз ол кісілермен барып кездесіп, ол кісілердің несін ұсыныстарын қабылдап, сол кісілермен бірге сол айтқан жерді анықтаймыз. Егер ол жер бос болмай, жаңағындай бір мекеменің или бір жекеменшіктің жері болса, біз ол кісілермен айтамыз да келісім жүріп, сол көшенің бойындағы, болмаса сол елді мекеннің қасында жақын орналасқан тағы бос жерлер болса, анықтаймыз. Жалпы біз енді осы соңғы 2-3 жылдары елді мекендерде біраз жерді анықтап, мемлекетке қабылдап, өзіміздің балансқа жаңағы берген ұсыныстармен атқарып жатырмыз. Енді бұл жерде ең несі шектеу болған жаңағы суммасына байланысты. Осындай суммадан асып кетпеу деп. Өткенде бізден осы қала әкімі бар, өзіміз бар, ұсыныс беріп, енді қазір министерствода осыны қарап жатыр жаңағы су көлемін. Алдыңғы кездерде 30 миллион аспайтын болған бір жоба. Кейінгі неде 60 миллион болды. Енді қазір 90 миллион отыр. Соған жаңағы ұсыныстың халықтың берген жерлеріне толық орналастырмай жатыр да. Сол себептен қазір көлемін ұлғайтуға біз ұсыныс беріп жатырмыз. Жалпы енді сол жерде берген ұсынысты енді былай болуы мүмкін. Бір жерде, бір аулада 2 жерге ұсыныс беруі мүмкін. Енді сол жерде сол тұрғындар көп қабатты орналасқан үйлердің 5-еу болсын, 4-еу болсын, 3-еу болсын дауыс салады. На жобаны и на жобаны. Соның ішінде ең қайсы көп дауыс алады, сол жоба іске асады. Мына екінші жоба оны кейінге қалады. Себебі уже тұрғылықты жаңағы тұратын тұрғындардың осы салған дұрыс деп ойлайды. Кейбіреу бірінші кезекте балалар ойыншық жасап берді. Кейбіреу спорт алаңшасы жасап берді. Болмаса жаңағыдай тротуар, бізге жаңағы кішкентай бір отыратын беседка істеп берді. Соның бәрі сол ортадағы тұрғындарға түседі. Кім қай жобаға көп дауыс береді, сол жоба іске асады негізі. Бірақ қазір енді тұрғындар үйреніп қалды, оны біледі. Бізге де ұсыныс берген кезде осы жобасында арнайы жазып береді. Ұсыныс, міне біз осындай халық қатысатын бюджет жобасының аясында сіздерге осы ауламызға или осы елді мекенде, осы көшеге бізге осы салып беруді ұсынайын деп. Бұрын әшейін айтатын, бізге бір спорт алаңшы керек, салып берсінші деп. Қазір жоқ, халық түсінді, уже біледі и арнайы жазады. Сонымен уже біз тығыз жұмыс жасаймыз. Енді жалпы бұл жақсы үрдіс деп ойлаймын, себебі кемінде біздің әр ауданда 2 миллиардқа жуық қаржы бөлінеді осы бағытта. Биылдың өзінде де біз жалпы 27-дей
балалар ойнақшасымен 8 спорт алаңшасы саламыз. Одан бөлек бір 8-9 жерде бізде абаттандыру жұмысы болады. Оның бәрі осы биыл жыл ішінде атқарады деп ойлаймыз. Керемет. Келесі сауалымыз Рәке. Аудан төңірегінде өзіңіздің құзыретіңізге кірмейтін мәселелер болса, оны қалай шешіп жатсыздар? Енді жалпы өзімізге кірмейтін мәселе болса, біз оны өзіміздің жоғары тұрған деңгейдегі басшыларға жеткіземіз, болмаса тиісті басқармаларға жеткіземіз. Міне бізде осындай мәселе бар. Жалпы бізде тоже сондай туындаған Мирас мөлтек ауданымен ортасын жол салу. Тұрғындар бізге өтініш берген. Біз солармен жүріп, қарап, жолын бәрін сызбасын дайындап, әзірлеп, архитектура басқармасына ұсыныс бердік. Айттық, мына екі орта қосылмай қалған, осыған жол керек. Ол кісілер түсінікпен қарастырып, ол жерге жаңағы өздерінің ПДП-сына біздің өтінішпен, тұрғындар өтінішімен жол енгізіп берді. Шешімі табылды. Енді қазір сол бойынша сол жерлер енді салған кезде де бәрі енді жер жоқ. Кейбір участке түскен. Қазір соны жол басқармасы несін сызып, жобасын қазір инициативамен айналысып жатыр. Енді ойлаймын, осы 1-2 жылда осы жерде жол салынып не қылса, кейін оны өзінің отдельно шақырып айтамыз, мына жерде осындай проблема болған. Иә, осыны басқармалармен тиісті тұрғындармен шешіп, міне құдай берсе салынды деген мәселе болады. Ондай ұсыныстар көп. Енді жаңа кейбір жерде бізге көп қуат үй салу керек болады. Целевойна сәйкес беріп қояды, коммерческий деп айтамыз. Мына жерге енді сіз тойхана жасасаңыз, не жасасаңыз ешкім дұрыс болмайды. Өзіңізде қарап тұрсыз, көп қабатты үйлер салынып жатыр. Лучше осындай ұсыныс берейік деп, сонымен оны да жаңағыдай басқармаға барып, өзгеріс енгізіп, целевойна жерге салайық керек болып жатыр. Себебі мынау коммерческий ортасында 4-5 үй тұрса, тойхана тұрса қалай болады деген мәселе көтеріп, оны да жаңағы басқармамен бірлесіп, түсіністікпен қарап, олар жаңағы генпланы бар, целевой бар, ұсыныспен енгізіп, протоколға енгізіп, сөйтіп жасап беріп жатырмыз. Ол біз енді солармен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Иә, Құдай қуат берсін. Келесі сауалымыз Рәке. Мынау аудандағы ардагерлермен және жастар орталығы бар, оны білеміз. Олармен бірлесе қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Алда қандай жұмыстар атқарылатын болады? Енді осы бойынша кішкене біз енді мына ардагер аталарымызбен жақсы қарым-қатынас жасаймыз. Ол кісілердің өздері осы біздің ғимаратта отыр, бірінші қабатында күнделікті осы кіріп, бірімізді араласып. Одан бөлек бізде осы 1 жылға жоспар түзеді ол кісілермен. Қандай жұмыстар атқарылады бізде ол кісілердің тарапынан бізбен бірге. Көбінесе енді бізде ол кісілермен атқаратын жұмыстарымыз мына жастарды тәрбиелеу, мектептерде жаңағындай таныстырып жұмыстарын асыру, болмаса жаңағындай өзіміздің қазағымыздың салт дәстүрін көрсетіп, идеологиялық сол бағытта ол кісілермен біз жұмыс жасаймыз. Мектептерде, колледждерде, болмаса біз осы арнайы сұхбатқа шақырамыз. Жастар да сонымен бірге жұмыс жасаймыз. Енді жастарды біз көбінесе жаңағындай насихаттау болған кезде үлкен кісілерді апарып, солармен бірге отырып, жиналыс жасап, болмаса жаңағы дөңгелек столдар ұйымдастырамыз. Әр жылға, әр біздің айға өзінің несіне бағыттарына шара бекітіп қойған. Вот жақын арада тоже бізде қариялармен жарыс болды өздерінің ортасында. 5 ауданның үлкен қариялар ішінде өлең айтудан, тақпа оқудан жарыс болды. Оған да біздер қатысып жатыр. Ойлаймын бізде қазір жақсы бірінші екінші орын аламыз деген белсенділік жақсы десеңші, белсенділік ойлаймыз. Енді мына сұхбат айдарында бұл кісілер жайында айтпасам болмас. Өзіңізді де білеміз. Мынау демеушілердің басын қосып, бірқатар игі жұмыстар атқарып жүрсіздер аудан әкімдігімен. Осы ретте демеушілердің аудан көлеміндегі белсенділігі қандай? Алда демеушілермен жаңа бір шараны айтып кеттіңіз. Тағы да қаншама жұмыстар атқарылмақ? Енді мынау қазіргі таңда халыққа қатысады жақын болған соң, сол кәсіпкерлер де уже өздерін бет бұрып, бері сол тұрғындармен өзінің үлесін қосуға жұмыс атқарып жатады. Енді биылғы 24 жылы бізде енді осы бағытта бір аллея салып берді, сквер. Одан бөлек бізде мына көшеміздің бойында енді бағарада дұрыс болмаған болатын. Сол жерге қазір оларды атсалысып, аллея салып берді, тротуар қойып берді, ағаш егіп берді. Бір су басатын жеріміз бар еді, оны да сол кісілердің көмегімен қазір реттеліп су баспайтын болды. Енді біз ол кісілермен тығыз жұмыс істеуге әрқашан дайынбыз. Енді мына алдағы уақытта өздеріңіз білесіздер, қазір мына Бәйдібек бидің ортасында бір туннель ашылып табылды. Соны бар бұрын просто көміліп қалған. Оны қазір ашып арнайы жұмыс жасап жатыр. Ол да сол демеуші есебінен енді ішін абаттандырып, жаңағыдай жақсылап ремонттап бізге өткіземіз деп отыр. Соны бітсе, ол да жаңа тұрғындарға қолайлы болады да. Екі
жақта Бәйдібек бидің бойымен өтпей астымен өтіп мына Наурыз паркі бар аллеясы, сосын бер жақтағы жаңа баратын демалатын жерлер бар, соның бәрін өтуге серпіндеуге дұрыс бағыт береді деп ойлаймын. Иә, алла қуат берсін. Рахымберді Жанысбекұлы, соңғы сауалымыз болсын. Аудан басқарып отқаныңызға аз уақыт болмады. Осы уақыт ретінде халықтың оң пікіріне де ие болып үлгердіңіз. Оған өзіміз де куә болып жүрміз. Осы ретте сізге қояр сауалым, осы уақытқа дейінгі атқарылған жұмыстарды таразының оң жағына қойсақ, алда атқарылатын жұмыстарды таразының сол жағына қойсақ, таразының қай бағыты басым болып кетер еді? Өзіңіздің жеке ойыңыз. Енді менің ойым бойынша енді алдағы атқаратын жұмыстар көп қой. Бітпей жатқан. Одан бөлек жаңағыдай талаптар да өзгереді. Соған байланысты енді ойлаймын, жаңағы алдағы атқаратын жұмыстар әлі көп. Себебі біздің қазіргі істеп жатқан жұмыстарымыздың жартысы бітсе, жартысы әлі бар. Жаңағыдай сабаққан балалар болсын, жаңа демалатын орындар болсын, болмаса жаңа жол салу керек. Ал енді халықтың өсуіне байланысты өзіңіз қарап отырсаңыз, осы ауданымызда кемінде 20-30 мың, 40 мың халық жылына өсіп тұрады. Оларға жаңағындай қызмет керек. Жүретін тротуар керек, демалатын орындар керек, жаңа баратын кәсіпорындар керек. Сол секілді оның бәрі сол алдағы уақытта уже өсе беретін қажет болатын нәрсе. Сол себептен ойлаймын, мен алдағы уақытта жұмыстар әлі көп атқаратын. Соған енді жоспарға енгізіп, жоспармен жұмыс істеп, сол келетін жаңа халықтың білетін жерін көріп, есептеп, соған арнайы қазірден бастап жоспар жасап, ол халыққа да қолайлы болады деп ойлаймын. И ол кезде келген кезде жаңағыдай сіз айтқандай рахметін айтып, риза болып, тұрғылықты тұрғын болып қалады деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз. Атқарылған жұмыстар аудан көлемінде өте көп, бірақ атқарылар жұмыстар одан да көп. Сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Бүгін бізден қонақта болған Қаратау ауданы әкімі Рахымберді Жанысбекұлы Мүлкеманов мырза. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік, жоспарларыңыз жүзеге асып, аудан тұрғындарының мәселелерін оңтайлы шешуге тілектеспіз. Жақсы. Сау саламатта болыңыздар.